Халқаралық Түрк Академиясы ғылыми кеңесінің төрағалығы Қазақстанға берілді. Кеңес отырысында тараптар осындай шешім қабылдап, ғылым және жоғарғы оқу министрі Саясат Нұрбекті төраға етіп бекітті. Ал Өзбекстан халықаралық ұйымға бақылаушы мәртебесін алды. Академияның ғылыми кеңесі бірнеше оқулықтың бағдарламасы мен мәтінін бекітті. Енді ортақ түрік тарихы, түркі әлемі географиясы және ортақ түрік әдебиеті пәндері орта білім беру мекемелерінде оқытылады. Түрк Академиясы былтырғы саммиттен кейін өте көптеген жұмыстар атқарды. Соның ішінде біріншіден оқулықтарды аяқтадық. Үш оқулық бұл 7-8 кластарға арналған эксперттердің кеңесі өтті. Өзіме түскен үлкен жауапкершілік, үлкен сондай салмақ деп қабылдаймын. Енді Қазақстан осы Түрк Академияның ғылыми кеңесінің төрағасы болады. Түрк мәдениеті аз зерттелген. Адамзат тарихында Түрк әлемі өте маңызды бір орын алған.